Ақсай қаласындағы музейге келдік. Бұл жерде бүкіл бізге ұнады. Ең қатты ұнағаны маған жануарлар. Маған да жануарлар. Еще? Еще маған анау қазақ нелері ұнады. Қазақтың анау. Еще? Завод корабль. Мұнда не? Не бар екен? Мұнда Қарашығанақ Қарашығанақ кен орнының макеті да? Иә, қандай керемет. Аха. Жүре тұрсаңдаршы, айтсаңдаршы. Аха. Орналасқан. Аха. Тағы нені ұнатқаныңды айтамыз. Кел, кел. Аха, саған қай жануарлар ұнады? Маған үкі, үлкен үкі ұнады. Үкі ұнады. Саған? Маған анау терек, солар ұнады. А достарға не айтамыз? Лайк басыңыздар. Еще здесь келіп Мына жаққа келіңіздер. Ақсай қаласындағы тарихи өлкетану мұражайына келіңіздер, достар. Иә. Шақырамыз, иә? Шақырамыз. Енді әсерімен қазір бөлісе алмай тұр. Қазір ғана шықты, бәрін аралап. Тағы да алда, достар, видеомен, фотомен бөлісеміз, да? Вау!